Шетелдік көліктерді заңдастыру күн тәртібіндегі басты тақырып. Бұл жұмыс 23 қаңтардан бастап қолға алынғанды. Мамандар берген мәліметке сенсек, Шымкентте 3000-ға жуық сырттан келген көлік бар. Қызмет сапасын жақсарту үшін мемлекеттік корпорация авто халыққа қызмет көрсету орталықтардың жұмыс кестесін өзгерту туралы шешім қабылдады. Автокөліктерді заңдастыру бойынша мемлекеттік қызмет көрсететін авто халыққа қызмет көрсету орталықтары дүйсенбі және сенбі күндері аралығында сағат 9:00-ден бастап 20:00-ге дейін жұмыс істейді. Осы жұмыс кестесі бойынша орталықтар келушілерді 2023 жылдың 6 ақпанына дейін қабылдайды. Сол үшін біз алдын ала Егов пен заявка подавать етеді ғой. Сол кезде подавать еткен жағдайда сол кезде анықтайды. Если машина жақсы не таза болған жағдайда не жіберет, отправили запрос жіберет неге осмотр. Осмотрдан кейін қарайды. Бізде криминалдық жағдай болған жағдайда олар одобрение бермейді, сосын бізге олар тапсыра алмайды олар. Кедендік тазартудан Евразиялық экономикалық одаққа кірмейтін елдерден әкелінген автомобильдер өтуі керек. Бұл жалпы тәртіппен жүзеге асырылатын әдеттегі процедура. Мысалы, Америка Құрама Штатына немесе Біріккен Араб Әмірліктерінен автомобильдерді әкелген кезде міндетті түрде автокөлікке кедендік тазарту жүргізіледі. Сондықтан бұл мәселеде ешқандай өзгеріс жоқ. Жасурбек Чубатай, Бақыт Байларов, жаңалықтар.